Екінші жағынан өте жақсы адамның ұлының кәдімгі тұсауы кесіліп, туған күні болып жатыр екен. Енді бұндай қуанышта тек қана жақсы тілектерді тілеймін. Әкесіне тартқан алғыр болсын, анасына тартқан мейірімді болсын, ең бастысы елінің бір туар, халқына қалаулы, еліне елеулі азамат болып өссін. Өзіне қарасам, мінезі ешкімді жатырқамайды екен, демек, көпшіл болады, демек, ел бастайтын ұлы тұлға болады. Әумин, осылай болсын. Ал, бисмилля, баламызға қояйық, мінекей. Бисмиллахи. Ал, тамаша. Бисмилля, тәй, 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 тәй. Ақша ғой көп. Данаттың баласы болса, 2000 теңге.